Саламатсыңа. Бүгінгі 4-ші лекцияның тақырыбы кабель түрлері және типтері, кабель сегменттері, кабельдің түрлері, яғни коаксиалды кабельдердің жіктелуі. Сабақта қаралатын негізгі жоспар. Кабельдің негізгі типтері түрлері, коаксиалды кабельдің жіктелулері, кабель бойымен қосылған сигналдарды жіберудің технологиясы қарастырылады. Жалпы желілік құрылғылардың негізгі терминдері желілік адаптер, компьютерге орнатылған және компьютерге қосылған желілік плата, орта. Ол дегеніміз бір компьютерден екінші компьютерге сигнал беретін кез келген құрылғы, сымсыз орта, лазерлік, инфрақызыл, радио, ғарыштық байланыстар жатады сымсыз ортаға. Коаксиалды кабельдер, желіге компьютерді қосу кабелі, яғни телевизордың кабеліне ұқсас. Коаксиалды кабельдің екі түрін қарастырамыз, жіңішке және жуан, витаяқ бары, яғни бұрандалған қосым, волокондық, оптикалық кабель. Енді кабель дегеніміз не? Бұған тоқталып өтейік. Кабель дегеніміз электрлік сырты қорғағыш қаптамамен қапталған, бір немесе бірнеше оқшауланған өткізгіштерден тұратын өткізгіш. Кабель электр энергиясын және сигналдарды қашықтыққа жеткізу үшін пайдаланылады. Жалпы кабельдердің үш түрі бар. Қос ширатпа кабелі, витаяқ бары дейді. Екінші коаксиалды кабельдер, үшінші опто талшықты, опто волоконның кабель. Қос ширатпа, яғни кабель. Бұл қос ширатпа кабель дегеніміз екі өткізгіш біріктіріледі, бірнеше рет ширатылып бұралған тұтас кабельді айтамыз. Сымдарды ширатып бұрау кабелі бойымен жіберген сигнал, сигналды жіберген кезде болатын электрлік ахуалдарды азайтып отырады. Қос ширатпа кабелі, витая пара дегеніміз, бұл кабель көптеген технологияларда қолданылады, яғни Ethernet, ARPNET, IBM, TokenRing сияқты көптеген желілік технологияларда үнемі қолданылып отырылады. Қос ширатпадағы кабельдер экрандалмаған және экрандалған мыс кабельдерге бөлінеді. Мына сіздердің алдарыңызда беріліп тұрған сурет бұл коаксиалды кабельдердің сызбасы келтірілген. Мысал ретінде коаксиалды кабельдермен қосылған желі схемасын көрсетіп қойған. Мына жерде ол жалпы схемада қандай технологиямен жұмыс жасайды деген уақытта Ethernet технологиясымен жұмыс жасайды. 10 мегабит секундпен байланыстыру арнасы коаксиалды кабель болып табылады. Желге қойылған нақты талаптарға сай коаксиалды кабельдердің түрлері көп. Екі түрімен кездесеміз. Бұл жіңішке коаксиалды кабель және жуан коаксиалды кабель. Мына сіздердің алдарыңызда келтірілген таблица бұл жіңішке және жуан коаксиалды кабельдердің бір-бірінен артықшылық кемшіліктерін жазылған. Жіңішке коаксиалды кабель диаметрі өте кішкентай, қолдануға ыңғайлы және кез келген жел үшін қолданылады. Желілік адаптердің тақшасына тікелей қосылады. Сигналдарды қашықтыққа дейін өзгеріссіз жеткізе алатындығы қарастырылған. Негізгі айырмашылығы
Айырмашылығы мұз тамыр. Жуан коаксиалды кабель диаметрі жіңішке коаксиалды қарағанда үлкен. Қиысуындағы тамыр жуан, сигналды қашықтыққа дейін тасымалдай алады. Негізгі магистральды кабель ретінде қолданылады. Арнайы құрылғы трансивер арқылы қосылады. Орнату күрделі болып келеді. Жіңішке коаксиалды кабельге қарағанда құны жоғары. Кабель бойыменен қосталған сигналдарды жіберудің екі технологиясы қолданылады. Тар жолақты беріліс және кең жолақты беріліс. Тар жолақты беріліс пен кең жолақты берілістің сызбасы алдарыңызда келтірілген. Бұдан ең қарғысыздар, бұл жерде бір-бірінен айырмашылығы бар, төменгі жақта қазір айтып өтейік. Тар жолақты беріліс. Бұл жалпы тар жолақты жүйелерге берілгендерді бір жиілікті цифрлық сигналдар түрінде жібереді. Сигналдар дискретті, электрлік және жарықтық импульстар түрінде көрсетіледі. Тар жолақтық берілудің жалпы тар жолақтық сигналдарды жіберген кезде қолданылатын желілердегі әрбір құрылым деректерді екі бағытта тасымалдайды да, ал кейбіреулері бір уақытта қабылдауға да жіберуге де қатысуы мүмкін. Схемадан көрсетілгендей, бұл жерде деректерді екі бағытта тасымалдайтындығы көрсетілген. Кабель бойымен қозғала отырып, сигнал бірте-бірте өше бастайды. Соның салдарынан өзгеріске ұшырауы мүмкін. Егер кабель өте ұзын болатын болса, онда алыс ұшындағы сигнал танымастай өзгереді де, тіпті жоғалып кетуі мүмкін. Осындай жағдайларды болдырмау үшін тар жолақтық жүйелерде сигналдарды күшейтетін және оларды қосымша сегменттерге ретрансляциялау арқылы кабельдің жалпы ұзындығын арттыруға мүмкіндік беретін репитерлар қолданылады. Кең жолақты беріліс. Кең жолақтық жүйелер деректерде жиіліктердің қандай да бір интервалын пайдаланатын аналогтық сигнал түрінде жіберіледі. Сигналдар үздіксіз электромагниттік және оптикалық сигнал түрінде жіберіледі. Мұндай тәсілмен сигналдар физикалық орта арқылы бір бағытта жіберіледі. Енді бұл жерде жалпы негізгілері айтылып өтілді. Енді осы тақырып бойынша сіздерге бақылау сұрақтары төменде келтірілген. Мынандай бақылау сұрақтары бар. Бірінші, кабель және олардың түрлері дегеніміз не? Сымсыз берілістер туралы айту керек. Үшінші, сигналдарды жіберу түрлері және олардың жұмыс жасау принциптерін айтып өтулеріңіз керек. Және төменде әдебиеттердің тізімдері жазылған. Тыңдағандарыңызға көп көп рахмет. Рахмет. Сау саламатта болыңыздар.